Осыдан тура бір жыл бұрын бастау алған жаханша ізімен жобасы Оралдан Орынборға бағыталды. Мақсат қазақ автономиясының алғашқы астанасы болған қаланың тарихына үңілу, қазақ интеллигенциясының білім алған, еңбек еткен, қазақ ұлтының тәуелсіз болуын көксеген бірінші екінші съезі өткен маңызды деген тарихи ғимараттармен танысу. Сондай-ақ сапар барысында экспедиция ұйымдастырушысы Жаханша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледж басшылығы екі бірдей меморандумға қол қойды. Орынбордан оралған тілшіміз Гүлден Сапиолланың бейнематериалында толығырақ. Орал Орынбор тарихи танымдық экспедиция маршруты аялдаған алғашқы нысан Орынбордағы керуен сарайы. Алаш тарихымен тығыз байланысты бұл ғимаратта өткен ғасырда қазақ жастары мен зиялылары бас қосқан. Бұл жердің киелігі сол, қазақтың жаңағы ағартушысы, алаш қозғалысының жетекшісінің бірі болған Ахмет Байтұрсынов өзінің сүйікті жары Александрымен осы жерде некелескен. Алаш қайраткерлерінің көпшілігі жол әйелдері өзге ұлт болғанмен бәрі дерлік жаңағы некесін қиғызып, қазақ келіні атанған. Соның бірі Жаханша Досмұхамедовтың келіншегі Ольга Константиновна елге келіп, осындай некесін қиғызып, өзінің атын Зәйра деп өзгерткен болатынды. Орынборда Қазақстан тарихына қатысты естеліктер өте көп. Мәселен, осында халқымыздың тұңғыш ұстазы Ыбырай Алтынсарин 1850-57 жылдары білім алған. Сол алтын ұяның қабырғасында бүгінде ағартушының есімі жазылған белгі тақта ілулі тұр. Экспедиция мүшелері аялдаған әр нысанда сол жердің тарихы туралы ақпараттармен де бөлісті. Енді бұның нәтижесі біздің студенттеріміз осында алған білімдерін, осында алған мәліметтер бойынша 90 айында өтетін жаханша оқулары 2 жаңағы оқуларына қатысады. Осы жерде ғылыми зерттеу жұмыстарын жасайды, оқытушыларымыз да қатысады. Сол жерде жаңағы негізгі мақсат осы мақалаларын жариялау, алған мәліметтерді көпшілікпен бөлісу. Алаш қайраткерлерінің ізі қалған әр ғимаратта тарихтың көзі бар. Орынбордағы қазіргі Пушкинская 39 мекен жайында орналасқан мына ғимаратта бірінші, екінші жалпы қазақ съезі өткен. Бүгінде бұл ғимараттар жеке меншікке айналған. Тек ғимарат маңдайшаларына ілінген арнайы тақтайшалар арқылы ғана біз тарихқа үңілдік. Бір өкініштісі, алаш қайраткерлерінің тағдырымен байланысты тарихи жерлердің елеусіз қалып жатқандығын көрдік. Өкінішке орай орыс қаласында педколледждің басында қазақ тілі отделениесі болған бөлімі, бірақ мамандар жоқ болғаннан кейін ол факультет жабылды. Қазақ тілі қоғамының өкілдігі Орынборда болғаннан кейін қазір енді біз кітаптарды шығарып жатырмыз. Ахмет Байтұрсыновтың Орынбордағы жол атты кітабын шығарғанбыз. Кезекте тағы да Татьяна Тоғайдың келесі монографиясы шығайын деп жатыр. Онымен қатар біз Ұлы дала атты мәдени ағарту альманахын шығарайын деп жатырмыз. Бүгінде Орынбор облысында ресми 125 мыңнан аса қазақ тұрады. Орынбор қазақтары қауымдастығының күшімен құрылған этномәдени орталықтар қазақ жастарына өз ана тілін үйренуге ықпал етіп келеді. Бір күндік экспедиция өз жұмысын екі бірдей меморандумға қол қоюмен қорытындылады. Оның бірі Ресей Федерациясының қазақ тілі халықаралық ұйымының филиалы Орынбор қоғамдық достық үйі бірлестігі, екіншісі Николай Калугин атындағы педагогикалық колледжі. Бұдан әрі Жаханша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледж достық қарым-қатынасты, білім саласындағы ынтымақтастықты әрі қарай нығайту мақсатында бірлесе жұмыс жасамақ. Гүлден Сапиолла, Дастан Бижанов, арнайы Орынбордан.